турасын айтканда адам әлі де күнә жасағысы келіп тұрады дейді. Сол себепті ол ертең дейді. Сол себепті ол 60-қа келгенде оқимын ғой дейді. Өйткені қазір әлі біраз тойларға бару керек, тос айту керек. Өмір өзі осындай. Сосын халықтың бәрі сондай болғаннан кейін, ол айып емес нәрсе болып қалғанда. Өйткені қоғамдық сана солай. Сол кешіктіру деген нәрседен сақ болыңдар дейді бізге Ибн Аббас радиаллаху анху. Алла соны бізге бәршамдыға нәсіп етсін. Міне, әрбір қателікке барда ана жаққа бөлмеге кіріп бітті сәждеге құла. Раббым кешір мені. Мен мінез көрсетіп қойдым. Сенің жеріңде, мынау сенің жерің. Бұл Алланың жері бұл. Көктен ризық береді Алла Тағала. Көктен жаңбырын жаудырып, жерді тірілтіп, бүкіл қамыңызды жасап отыр. Алланың жерінде Алла қалағандай жүруді тек қана мүмин көрсете алады. Міне сол мүмин соны көрсететін дәресеге жету үшін Алла Тағала жаңағындай аяттарымен әрі қарай нығайтады оны. Әрі қарай оны тазартқысы келеді.